Армысыздар, студияда Арайл Доңғар, қарашаның 13-ші сенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық өңірлерінде күн райы ашық, жауын шашынсыз. Сынап бағанасы күндіз +3-4 градусқа дейін көтеріледі, түнде -2-5 градусқа дейін төмендейді. Көкшетауда күн ашық, ауа температурасы күндіз +4 градус, түнде -2 градус аяз. Қостанайда да күн райы ашық, күндіз 0 градус, түнде -3 градус. Петропавлда күн ашық, сынап бағанасы күндіз +1 градусты, түнде -3 градусты көрсетеді. Павлодарда ауа температурасы күндіз +3 градус, түнде 4 градус, нөлден төмен. Қарағандыда күн райы ашық, күндіз +3 градус, түнде -5 градус. Синоптиктердің болжамынша, Қазақстанның батысында кей жерлерде аздап жаңбыр жауады. Ақтөбеде күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз +6 градус, түнде 1 градус, нөлден төмен. Оралда күн бұлтты, аздап жауын жауады, күндіз +6 градус, түнде +3 градус. Атырауда да күн бұлтты, сынап бағанасы күндіз +10 градусқа дейін көтеріледі, түнде +5 градусқа дейін төмендейді. Ақтауда аздап жаңбыр жауы ықтимал, күндіз +11 градус, түнде 9 градус, нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде күн ашық әрі жылы, кей жерлерде аздап жауын жаууы мүмкін, ауа температурасы күндіз +14-16 градус. Түркістанда күн райы ашық, күндіз +14 градус, түнде +4 градус. Қызылордада да күн ашық, сынап бағанасы күндіз +8 градусты, түнде +2 градусты көрсетеді. Шымкентте күн шуақты, әрі жылы. Ауа температурасы күндіз +15 градус, түнде +5 градус. Таразда күн ала бұлтты, жаңбыр жауы ықтимал, күндіз +16 градус жылы, түнде +4 градус. Талдықорғанда ауа температурасы күндіз +11 градус, түнде -2 градус, нөлден төмен. Қазақстанның шығысында күн ашық, Өскеменде күндіз +4 градус, түнде -5 градус. Семейде ауа температурасы күндіз +2 градус, түнде -6 градус, нөлден төмен. Әсем қала Алматыда күн ашық, сынап бағанасы күндіз +9 градусқа дейін көтеріледі, түнде +3 градусқа дейін төмендейді. Елордамыз Нұр-Сұлтанда да күн райы ашық, ауа температурасы күндіз +3 градус, түнде 4 градус аяз. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен мықты денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.